Нөмірі 941-ші есепте теңсіздіктерді шешіндер дейді. Сызықтық теңсіздіктер деген тақырыпты қайта-қайта қараймын, сол жерде жақсы түсіндіргемін. Кәдімгі теңдеу сияқты бір жақтан екінші жаққа өткізгенде таңба қарама-қарсы ауысады. Тек негізгі есе сақтайтын нәрсе, мына айнымалының қасында теріс коэффициент болса, онда бізде не істейміз, таңбасы теңсіздік белгісі үлкен кішіге, кіші үлкенге ауысады. Енді x кіші немесе тең, мына минус 3-ні жаққа өткенде плюс 3 болады. X кіші немесе тең 14 болады. Координаталық түзуде сызыңдарды бес нәрсе айтпаған, кіші немесе тең 14 болса, мынаны 14, онда ол жауабы не болады? Минус 2-тен 14-ке дейін түсінікті болсын деп мен бірақ түгел жазып жатырмын. Мына жерде x үлкен, минус 3, минус 5, сонда x үлкен болады, минус 8. Енді мына жерде минус 8, минус 8-ден плюс 2-ке дейін, 8 бен шексіздік ұқсас, соны шатасып жазып қойдым. 8-ден минус 8-ден плюс шексіздікке дейін болады. Ал енді мына жақта не істейміз? Мына x-ті сол жаққа өткізсек минус x болады. 11-ді мына жаққа өткізсек минус 11. Минус x үлкен немесе тең минус 9. X міне осыған байланысты айтын жаңа x-тің қасында теріс коэффициент болса, минус 9-ды минус 1-ге бөлетін болсақ, ол бізде плюс 9 болады. Сонда теңсіздік белгісі үлкен кішіге ауысып кетті. 9. Сонда x кіші немесе тең 9 дегеніміз минус 8-тен 9-ға дейін 9-ды қоса алғандағы сан аралығы. Енді жұп нөмірлерін жасап шығамыз. Минус y кіші, y мына жаққа өтті. Минус 4 плюс 3. Минус y кіші минус 1, y үлкен 1. Неге ауысып кетті? Өйткені белгісіздің қасында, бізде белгісіздің қасында минус болғанда ауысады. Ал тек қана оң жағында минус болса, ол әсер етпейді. Бірден плюс шексіздікке дейін. Сонда мынандай ашық интервал жазамыз. Ой, ашық сәуле жазамыз. Бірден плюс шексіздікке дейін. Енді мына жерде 2y минус y кіші немесе тең 8, y кіші немесе тең 8 болады. Y кіші немесе тең 8 дегеніміз ол не болады? Минус шексіздіктен 8-ге дейінгі аралық 8-ді қоса алғанда. 3y минус 5y үлкен 4. Мына жерде болады минус 2y үлкен 4. 4-ті минус 2-ге бөлетін болсақ, y кіші 4-ті минус 2-ге бөлсек, минус 2. Сонда минус шексіздіктен бастап, жауабы минус шексіздіктен минус 2-ге дейін ашық сәуле болады. 2-ні қосып алмаймыз.